Орал қаласының достық үйінде Қазақстан халқы ассамблеясы аналар кеңесінің салауатты сана атты жобасы таныстырылды. Іс-шараға облыстық және қалалық білім басқармасы, полиция департаментінің өкілдері, мектеп директорларының тәрбиесі жөніндегі орынбасарлары, аналар кеңесінің төрағалары мен өкілдері, колледж студенттері қатысты. Жиында таныстырылған салауатты сана жобасы нашақорлық, марпаздық, тұрмыстық зорлық зомбылық, вандализм және ысырапшылдық сияқты әлеуметтік кеселдерден күресуге бағытталған. Атап айтқанда өскелең ұрпақты қоғамдық дерттерден сақтандыру, рухани тәрбие беру және ұлттық отбасылық құндылықтарды насихаттау, қажетті заңнамалық өзгерістер туралы ұсыныстар әзірлеу бойынша жүйелі жұмыстар жүргізілетіні айтылды. Ассамблеяның 33-ші сессиясында біздің президентіміз үлкен жаңағы ой тастады. Ассамблея негізінде осы қоғамда болып жатырған бес кеселге қарсы жаңағы жұмыс жүргізу керек. Сол бес кеселді біз ортамызда болдырмауға бүкіл халықтың басын біріктіру керек деп. Аталған жобалар Қазақстан халқы ассамблеясы құрылымдарының парламентпен, мемлекеттік органдармен, мәслихаттармен өзара іс-қимылын күшейтуге, жалпы ұлттық құндылықтарды ілгерілетуге, жалпы азаматтық бірегейлікті қоғамдағы сенім мәдениетін нығайтуға, қоғамның әлеуметтік кеселдеріне қарсы іс-қимылға, жастарды тәрбиелеуге және жас кадрларды даярлауға арналған. Цель проекта усиление. Жобаның мақсаты отбасының қоғамдық рөлін күшейту. Сонымен қатар бұл жоба жоюға бағытталған қоғамдағы бес қағиданы алға тартуда. Көш жүрегеле түзеледі. Қоғамдық дерттің сәлде болсын азаюына бұл жобаның берері мол деп ойлаймын. Іс-шара соңында қатысушылар мен салауатты өмір сүретін саналы қоғам қалыптастыру, адал азаматтар тәрбиелеуге бағытталған жаңа жобаны жүзеге асыру бойынша идеялар мен міндеттері талқыланды. Аружан Ғайнолла, Азат Сәрсекеев, Айгерім Ғинаят, ТДК ақпарат телеарнасы.